Жас сарбаз елдің ертеңі осындай атаумен жастар ресурстық орталығында семинар өтті. Облыстық қоғамдық даму басқармасы мұрындық болған атаулы шараға облыстық және қалалық білім басқармасының өкілдері, облыстық қорғаныс істері жөніндегі департамент қызметкерлері, алғашқы әскери дайындық пәні мұғалімдері мен ардагерлер қатысты. Шарға қатысушылар жастарға әскери патриоттық тәрбие беру жөнінде пікір алмасты. Сондай-ақ жиында жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысы облыстық филиалының төрағасы тағайындалды. Семинардың негізгі мақсаты өңіріміздегі әскери патриоттық жұмысты жетілдіру болып табылады. Бұл семинарда алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімдерімен бірге жоспар құрдық, сонда талқыладық және де алдағы осы айбын жастар жиынының осы республикалық жастар жиынына дайындық туралы сөйлестік. Балаларды іріктеп сол жарысқа дайын команданы жасау болып табылады. Өңіріміздегі жас сарбаздарды бойындағы патриоттық тәрбиені оятуымыз керек. Сондықтан да сол үшін бар күш жігерімізді саламыз. Бауыржан Момышұлы атамыздың сөзі бар: ел дегенде еміреніп, жұрт дегенде жұмылып қызмет ет, деп. Сол сөзді негізге ала отырып біз өзіміздің жұмысымызды жасап елдің осы рахметін аламыз деген сенімдемін. Қаланың әскери жетекшілері бұндай бізге семинарлар жиірек болғаны біз қалаймыз, бізге керек. Себебі неге? Бізде күрделі мәселелер бар мұнда, шешім табылып жатқан, шешім табылмай жатқан. Сол мәселелерді оңтайлы шешімін табуға осындай еркін форматтағы семинарлар бізге шешім табуға көмегін береді деп есептейміз. Ертең бізде республиканың көлемінде жыл сайын аталып өтетін айбын деген әскери патриоттық сайыс бар. Соның оқушыларды қалай іріктеу керектігі жөнінде көптеген мәселелер қозғалып жатыр.